Ал енді хандар мен мырзалар, мінекей сөздің басы бисмилла, бисмилла сіз іс қылмады дейді қазақ атам, бастайын бисмилла деп сөздің басын әмин десіп көтерер қойдың басын. 5-6 ауыз сөз айтылып, шайтанға шперше орналсын дегіміз келеді. Амылды менен амандасу адамгершіліктің бір белгісі болса, сәлем сүлмей, елем сүлмейді деген. Ендіше қазекең той жасауға шебер екен, еңселі елді көрсем елең етем, қазақтың маңдайына тойды жазған, жаратқан ием сенін еткен кереметең. Қазекең бір-бірінен қал сұраса, мал жаның аман ба деп келеді екен, қалың қалай деп қойған сұрағына сен қалайсың деп жауап береді екен. Ассалаумағалейкум деген сөзі Алланың нұр жауысын деген екен. Той берген түркілердің тағдырына не жетсін алталаштың ән жырына. Ассалаумағалейкум арда қазақ. Алланың нұр жауысын барлығыңызға дегіміз келіп отыр. Енді ғана келіп жайғасып, бір-бірімізден қал сұрап, біреулер не жейміз, біреулер немен жейміз деп абыр-сабыр болып отырған кез, алдағы астырмен алып отырыңыздар, құрметті ағайындар. Бүгінгі балда екі жастың қуанышына қош келіп жатырсыздар. Екі жастың арқасында мінекей Алланың қалауымен екі жас себепкер болып, екі елдің арасына алтын көпір салынып жатыр. Ендеше сол алтын көпір ұзағынан берік бекем болсын, құдалар төрге шыққандарыңыз тағы да құтты болсын дегіміз келеді. Ендеше құдалықтарыңыз мәңгілік болсын, күйеу 100 жылдық дейді, бұл ғұмырларыңыз тек қана қуанышпен өтуіне тілектеспіз. Тамаша. Міне, әулетіміздің үлкендерінің ақ тілегі ақтарылды. Алдағы сусындардан құйылып құйылған соң өздеріңізге бұйырып алдағы асырмен алып отырыңыздар. Алғашқы әніміз салынып, бүгінгі кешіміздің мінекей алғашқы тілегінің түндігі түріліп, томаға сыпырылып, керметтей мерейлі мерекемізді бастап алдық. Ендеше құрметті хандар мен мырзалар, жайылып жатқан дастархан, салынып жатқан әндер баршасы да тек сіздер үшін. Шаттығында күлсе бүгін ойнаса, әнге биге сусындаса, тоймаса, сен өзіңдей қуанарсың құлпырып, қуат кернеп, шуақ кернеп бойды алса. Күйкітірлік, шикітірлік бітпейді, ашыл төгіл, шашыл төгіл, той жаса дейді қазақ халқы. Той қуаныштарыңыз той қаласа берсін. Менің атым Әли. Мен тыңдап отқан бір құлақ жоқ қой мына. Әли атым, Байшымат фамилиям. Мынау кім деп отқан шығарсыздар? Ұлы жүзек Әлимін. Қазақ менің фамилиям. Сіргеліде төрім, тарихымды танимын. Сарағаштан сусындап, наралашқа ән үйдім. Микрофон алам қолыма қызық үшін әр үйдің. Тойларыңа шаршы боп жүрсем, рахат сол ғой фәнидің. Балалар үшін ағамын, аналар үшін сәбимін, сол үшін бір қол соға сал, құрмет үшін Әлидің әредін дәредін деп қояр. Мұна хандар мен мырзалар, мұна мен сіздерге қарап отсам, міне алдағы дастархан басынан ой орнына шықпайып, алдағы бір салаттардың біразын жеп, мінекей біразыңыз маған қарап отырсыздар, мына қашан хабарлайды деп. Мен сіздерді қуантайын деп отырмын, ет дайын болды деген хабар келіп жатыр ағайын. Ендеше қаннан қараға дейін тартылатын қазақтың төл асы қабыл алып қарсы алайық алдарыңызда ет. Бұл етті жеген дарманда, жемеген дарманда. Атыраудың арпасын жеген, Ақтөбенің шыршасын жеген, Қызылорданың күрішін жеген, Сырдарияның сұлысын жеген, Сарағаштың суын ішкен, доңызбен бірге жайылмаған, бетінде витаминдер жойылмаған, сіздерден өзге қонаққа қойылмаған жылқының еті. Дамы и господа, это не завтрак, не обед. Аташки готовим бака, апашки готовим пакет. Если им поместится пакет, халтага сало пакет. Давайте кушать коза, хватит уже пакет. Это не китайский бешпакет, это реальный казахский ед. Этого кушал мой отец и дед. А чё шапалах нет? Встречаем! Ед! Енді құлақ тұрып кішкене көңіл бөліп бермен қарап отырыңыздар, мен сіздердің мазаларыңызды алайын деп отырмын. Мен ортаға бүгінгі тойымыздың иесі киесі, шаңырағымыздың шаттығы мінекей аяулы біздің анамыз, адалдықты ту етіп адамдықты сыйлаған ақтүйені сойдырып дүбірлетіп той қылып бізді осында жинаған той иесі Бағдат атамызды қол соғып қошеметпен сіздердің құрметтеріңізге шақырайық ортамызға. Айналайын көзіңе. Міне, келіңіздер. Міне. Міне. Міне ағайын, той иелер. Ой, міне. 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 Міне, той иелері. Қуаныш құтты болсын. Шаңырақта қуаныш құтты болсын. Мама, той иесі точно сіз ба? Біреудің тойына келіп отқан сияқтысыз ғой. Тұрыңыз. Настроение жоқ. Қалайсыздар аға? Той қуаныштарыңыз құтты болсын. Шаңырақта той қуаныш құтты болсын. Бағдат мамам, баласы үйленіп той жасайым дегеннен бастап не істеді білесіздер ма? Тойға кімдерді шақырамын деген тізім жасады құрметті ағайын. Құдайға шүкір, сыйлы елге сыйлы дос жаран құда жекжат жетеді.
солардың арасынан іріктеп-іріктеп, теріп-теріп, теріп-теріп сорпа бетіндегі майлары, сүттің бетінде қалқып тұрған қаймағы, асылдардағысы ең жүрекке жақын жандар деп сіздерді теріп-теріп, теріп-теріп сіздерді шақырып отыр. Сіздер бүгін кеште отырғандарыңызға қуаныңыздар, құрметті ағайындар. Сіздер сокращениеден аман қалған адамсыздар. Шыны керек. Сондықтан бүгінгі тойда баршамыз бір шағадан бас, бір шегінен қол, бір ауыздан сөз шығарып, керемет кешіміздің мәні мен мағынасымен, сәлеммен, салиқасымен, салтанат етіп әдемілеп өткізіп алайық деп отырмыз. Мама, бүгін Құдайға шүкір ұлыңыз екеу болып келін алып келіп жатыр. Иә, қыз алып келіп, сізге келін болып, Құдай қаласа қуанышқа бөлеп жатыр. Бүгінгі тойда сіз қалай жүресіз, мына тойға келген халық солай жүреді. Шыны керек, той ессізсіз. Сіз егер настроениеңіз болмай, осылай тұра берсеңіз, бұл кісілерде осылай отырады, ішіп жейді, беретін береді, айтатын айтады да қайтады. Иә, егер сіз көңілді жүрсеңіз, бір балам екеу болды, Ақтөбе мен Құда болдым деп қуанып көңілді болып жүрсеңіз, Құдай қаласа, міне, келген халықта қуанып, ән салып, би билеп керемет көңілді қайтады. Сондықтан сіз аға қасында демеу болыңыз жезде. Мен ана есікке қарай жіберем, қазір басынан хабарлаймын, той иелері келе жатыр деп. Билеп келіңізші жақсы мамама. Билеп келіңіздер шаға бір. Кәдім бәрін басынан бастайық. Жаңғы бәрін ұмытайық. Бүгін той, бүгін қуаныш, бүгін мереке. Кішкене көңіл күймен бастаймыз. Олай болса мен той иелері келе жатыр деп хабарлаймын. Сіздер қол соғып қошеметтеп, айғайлап, шулап қарсы алайық. Бүгін ортамызда бөтен ешкім жоқ. Бәрі де өзіміз. Ендеше олай болса, құрметті хандар мен мырзалар, той иелерін қарсы алайық ағайын. Оу. Alanga mola ve bakın heya hanen gonji Alanga mola ve bakın heya hanen gonji Alanga mola arikari hanan kari hey Alanga mola we like we like party hey Jana Maria i saramuro maşındırı jamen Maria yongi pegi dolki mojeni Maria noga deukko pun mal hago pun ge nade Maria girl Ой, тамаша, міне, енді қол соғып қойға болады, мә, жеземнің бейғанда керемет. Дәл осындай көңіл күйменен, құдағиымыз бар ортамызда, білесіз ғой, құдағиымыз бар. Я, сол кісіні сіз ортаға билеп, міне, құданың орнына құда болып келіп отырған кісілер бар, сол кісінің біреуін ортаға билеп алып келейік, жақсы ма? Ал, кеттік әнекей, ол кісілер қыз беріп жатыр бізге. Әмин, тілектеріңіз қабыл болсын. Енді бұл құдалықтың бас мән мағынасы құрметті хандар мен мырзалар, құдаларымызға ешбір әкімшілікте, ешбір органда кездеспейтін мөр басамыз мінекей. Бұл төз қағысыр құдағилар бел сүйістіріп бір-бірлеріңізді бауырларыңызға басып құттықтап қойыңыздар. Ендеше құдалар келіңіздер, төз қағыстырып қояйық. Ал. Жарасып тұрмыз, қосыла алмай жүрміз. Болам мен де сенде жұлдыз. Ey көресің, көресің, ай көресің. Құлақ едің әнеке, а? Тамаша, құдалар сіздер шайғаса беріңіздер, аға. Шесте шайғаса беріңіздер, құдаке шайғаса беріңіз. Келіңіздер, қыздар. Естен кетпей қойды бір қыз, жарасып тұрмыз, қосыл алмай жүрміз. Мұна, бір-бірлеріңізге қарап тұрыңыздар. Мама? Құдағи, мұна құрметті ағайын, мен бүкіл тойда, мама, бүкіл тойда, мама, біздің жағы отыр, Құдағи, сіздің жағы отыр, екі бала тұр, камера тұр, бүкілінің алдында мен уәде алып алам. Құдағилардың уәдесін алып алам. Бір қадам жақындап тұрыңыз, келіңіз. Аға, жақындап тұрыңыз. Енді, мама, сіз қыз алып алсыз, бәлем бәрі сізден шығады, сізден бастайық. Құдағиыңызға қарап, оң қолыңызды алдыңызға созып, жылы жүзіңізбенен, Құдағи, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз деп үш рет уәде беріңіз, е? Кім біледі, қырылып атсаңыздар, ертең камераға түсіріп алайық деп едім ғой. Ал. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз. Ай, қайдам сізге сомнением бар десе. Ал, Құдағи, енді сіз Құдағиыңызға қарап тұрып, қыз беріп атсыз ғой. Кішкене басыңызды көтеріңіз осылай. Басыңызды көтеріп, Құдағи, говорю. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз, ұрыспаймыз деп прям бешеный камера. Хорошо? Давайте. Давай, Құдағи, бидай себе сосуға жесең. Ал, кәне, айтып айтып саңыз. Ұрыспаймыз, ұрыспаймыз.
Ой, мына кісі ұрсамайтын да сияқты ғой өзі. Тамаша, ендіше кигендеріңіз қызыл менен көк болсын, уайымдарыңыз жоқ болсын, қарындарыңыз тоқ болсын, ішкендеріңіз тоқ болсын, жегендеріңіз тоқ болсын, ұлдарыңыз от болсын, қыздарыңыз шоқ болсын. Алла қалап осы кісілерден болған ұрпақ бүгінгі тойға келіп көңілді отқан ағайындай көп болсын деп қор қол соғып қошемет деп қояйық құрметті ағайын. Рахмет, шайға сайық кенен. Мама.